Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүремге жазыламыз. Байгайс менің ең сүйікті передачам дейін болады, я білесіздер, бұшама. Скетч шоу, пародия түсірет, енді оған кәдімгі жайдарман өзінің бір программасын жүргізуге, енді бір программасын жүргізуге рұқсат беріп қана қоймай, үлкен сенім артып, жауапкершілік ретінде міне қызық премиялар деген сияқты қызық премиялар міне байгайс. Сондай пародия қызық премия, бірақ бұл жерде кәдімгі бәрі серьезный, ең банағыдай жайдармандағы жұлдыздар деген сияқты. Иә, байгайстың ең кім жүргізеді, Жалғас және Мара. Комментария жазып кетіңіздер, сіздерге қызық премия байгайс қалай болды, пікір алаңға жазып кетіңіз. Үздік шаю деген премия берді. Атақты адамдар келді, Динар Сатжан, атақты актерлер. Осы жайдарманның ойыншысы бір жерін шатасып кетті. Соның арқасында үздік шаю деген премиясын алды. Үздік сұрау деген премия болды. Легенда Марат Мара. Осыған прикол ұстайды, көбісі жайдармандағылар, бірақ кейбіреуін түсінбей қалады. Шкаф берді шын ба, өтірік па білмеймін, ішінде куртка. Жігер тобы содан кейін өлең айтты. Кезінде біздің кішкентай кезімізде 80-90 жылдар мектеп оқып жүрген кезде осы әншілер өте хит әндер шығаратын, әлі күнге дейін тыңдап жалықпайтын өлеңдер. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Ары қарай үздік емес деген премия болды. Бақай келді одан кейін. Кім кінәлі деген әнімен. Хит ән ғой енді кезінде. Кім кінәлі адаптерге кім жазып еді, кім жаттамады. Бүкіл Қазақстан осы өлеңді тыңдады. Ары қарай үздік реквизит деген не болды? Премия болды. Ары қарай жайдарманшы емес, жайдарман жұлдызы, яғни ат айтып тұр. Негізінде мынау краш екен қыз, шынында қарасы байқасаңыздар. Бұл қыз сценада тұрып би билеген. Өте әдемі қыз екен, шынында жайдарман қарап, біреу видеоға түсіріп алған, жайдарман қарап атқан жерінде билеп атқанда, сонымен өте танымал болып, тиктокта өте танымал болып кетті. Өктем аға келді передачаға. Сонымен солай осындай қызық. Енді неге айтамын өз ойымды, больше ожидал, если честно. Көп күттім, бір қызық бола ма деп, маған как-то бір не зацепил, ренжімеңіздер. Ал сіздерге қалай болды, комментарий жазып кетіңіздер. Я больше ожидал дегенде, көп күттім мен бұдан. Вообще мощный взрыв жұттайтын болар деп ойлаған ғой. Сонда біліп жүремін жазыламыз, осы видеоға лайк қосамыз.